кәсіптік колледжі, дефектология пән оқытушысы Абнабиева Зарина Мақсутжановна. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы қимыл қозғалысына бұзылуы бар балалар. Сабағымыздың жоспары балалық шақтағы сал ауруының этиологиясы, полиомиелит зардабын шеккен балалар. Тірек қимыл аппараты қызметінің бұзылуы деген ұғымға әртүрлі себептерден пайда болған және алуан түрлі көрініс беретін қимыл қозғалыс бұзылуы енеді. Тірек қимыл аппараты патологиялық келесі түрлерін ажыратылады. Бірінші, жүйке жүйесінің аурулары. Оған балалардың церебральды параличі, полиомиелит жатады. Екінші, тірек қимыл аппаратының туа біткен патологиясы, туа біткен жамбастың шығуы, қисық мойындық, маймақ аяқтық, табан деформациялары, омыртқа дамуының кемістіктері, аяқ қолдардың кеміс дамуы жатады. Үшінші, мидың жұлынының және аяқ қолдың аурулары мен зақымданулары, полиартрит, жұлынның және мидың жарақаттануы, қаңқа аурулары жатады. Тірек қимыл аппараты зақымданған балалар психологиясы, қимыл қозғалыс дамуы, қалыпты және бұзылған балалардың жалпы психикалық даму заңдылықтарын зерттеп қарастырады. Психикасының дамуындағы өзгеше ерекшеліктері зерттейді. Кемістіктің психикалық дамуға тигізетін әсерін жеңуге жағдай жасайтын, компенсаторлық мүмкіндіктерді ашады, балалардың дамуына ықпал жасайтын, психологиялық негіздегі коррекциялық тиімді әдістерді қарастырады. Қимыл қозғалыс қызметінің зақымдану дәрежесіне қарай, қимыл қозғалыс дағдыларының қалыптасу деңгейіне қарай, бұл категориядағы балалар үш топқа бөлініп қарастырылады. Бірінші, қимыл қозғалыс қызметінде ауыр бұзылуы бар балалар. Олардың кейбіреулеріне түзу тұру мен жүру, ұстау, өз-өзіне қызмет ету дағдылары қалыптасқан. Енді біреулері ортопедиялық жабдықтардың көмегімен әзер қозғалады. Өзіне өзі қызмет ету дағдысы жартылай ғана қалыптасады. Екінші, орташа дәрежедегі қимыл қозғалыс бұзылуы бар балалар сан жағынан ең көбі балалардың басым көпшілігі өздігінен шағын орталықта жүре алады. Ең қажетті, бірақ автоматтандырылған, өзіне өзі қызмет ету дағдылары қалыптасқан. Үшінші, жеңіл дәрежедегі қимыл қозғалыс бұзылулар балалар, олар бөлмеде, көшеде өздігінен жүре алады. Өзіне өзі қызмет ету дағдылары қалыптасқан, бірақ патологиялық күйлер, жүрістің бұзылуы, зорлық қимылдар сияқты көріністер кездеседі. Бұл балалардың көпшілігіне тірек қимыл аппаратының бұзылуымен бірге екінші кемістік жиі кездеседі. Мұның клиникалық қозғалыс кемістігі жетілмеу, зақымдану, дамудағы тежелу, тағы да басқалары жатады. БЦП, яғни балалардың церебральды сал ауруы немесе паралия. Бұл жүйке жүйесінің ауыр науқасы. БЦП-ді мидың қозғалыс жүйесінің зақымдануынан пайда болатын, бұлшық ет қызметіне орталық жүйке жүйесі тарапынан бақылаудың болмауынан немесе жеткіліксіз бақылауымен көрініс беретін қимыл қозғалыстар бұзылуының бір тобы. БЦП-да қимыл қозғалыс және сенсорлық жүйелер арасындағы, қимыл қозғалыс жүйесінің буындары арасындағы, ырықты және ырықсыз қозғалыстар арасындағы өзара әрекет бұзылады. Бұл науқас ми қыртысының жоғары қызметінің бұзылуымен, пирамидалық жолдардың және қыртыс асты өзектердің зақымдануымен сипатталады. Көп жағдайда баланың мүгедек болуына әкеп соқтырады. Кейінгі жылдары бұл ауру балалар арасында кең таралуда. БЦП мидың ерте онтогенездегі жетілмеуінің немесе зақымдануының нәтижесінде пайда болады. БЦП түрлеріне ортақ спецификалық бұзылулар паралич пен парез. Орталық паралич ырықты қимыл қозғалыстар жасаудың мүмкін болмауы. Балада денесін өз қалауымен қозғалта алмайды. Парез салдың жеңіл түрі, ырықты қимыл қозғалыстардың шектелуі. Орталық параличтер мен парездер мидағы қимыл қозғалыс аймағы мен қимыл қозғалысты жеткізуші жолдардың зақымдану салдарынан болады. Бұлшық ет тонусының бұзылуы. Кез келген қимыл қозғалыс актісі үшін қалыпты, дұрыс бұлшық ет тонусы қажет. Бұлшық ет тонусының реттелуі жүйке жүйесінің әртүрлі буындарының өзара үйлескен қызметімен жүзеге асырылады. БЦП-да бұлшық ет тонусы жоғарылайды. БЦП-ның гиперкинетикалық формасы бұлшық ет дистониясымен сипатталады. Дистония бұзылуы, яғни бұлшық ет тонусының құбылмалылығы, сіңірлік және периостомальды рефлекстердің күшеюі. Мұндай гиперфлексия пирамидалық дальдардың зақымдануы белгісі болып табылады. Ахиллес нүктесі, өкше, тізе, басқа сіңірлік және периостомальды рефлекстер өте жоғары. Оларды туғызатын аймақтар кең. Синкинезиялар. Бұл ырықты қимыл қозғалыстармен қатар жүретін, яғни солармен және патологиялық түрлері болады. Физиологиялық синкинезияларға мысалы
жүріп келе жатқандағы қолдың қабаттаса қозғалуын жатқызуға болады. Тізбекті тіктелу рефлекстерінің жеткіліксіз дамуы. Бұл рефлекстер дененің вертикальді күйін және ырықты моторикасын қамтамасыз етеді. Бұл рефлекстердің жеткіліксіз қалыптасуына баланың денесінің басын қажетті күйде ұстауына кедергі келтіреді. Тепе-теңдік реакциясының қалыптасуы мен қимыл қозғалысының бұзылуы. Дененің кеңістіктегі орнықты күйі дененің тепе-теңдігін сақтау күрделі перифериялық жүйе мен орталық механизмдермен жүзеге асады. Қозғалыс түйсіктерінің бұзылуы. Қимыл қозғалыс функциясының дамуы қимыл сезімдермен тығыз байланысты. Қимылды сезіну арнайы сезім клеткаларының, яғни рецепторларының көмегімен жүзеге асады. Ырықсыз қимыл қозғалыстары БЦП-ның гипергенетикалық формасында өте айқын гипергенездер түрінде көрінеді. Қорғаныс рефлекстері сал болып қалған аяқ, қолға тітіркендіргіштер әсер еткен кезде ырықтан тыс жазылуы мен бүгілуі. Патологиялық рефлекстер деп ересек сау адамда пайда болмайтын, тек жүйке жүйесінің зақымдануында ғана байқалатын мидың тежеуші әсерінің төмендеуімен байланысты. Позатондық рефлекстер туа біткен шартсыз рефлекстің қимыл қозғалыс автоматизмдерінен жатады. БЦП мүлде қозғала алмау емес, бұлшық ет қозғалыс үдерісін еркін басқара алмау. Балалардың сал ауруында кемшіліктің күрделі құрылымы орын алады. Қимыл қозғалыс кемістігінің туралы жан-жақты қарастырғанымызда, бұл кемістіктің психикалық дамуы бұзылуымен өзара байланысы бар. Полиомиелит немесе балалардың сал ауруы. Кішкентай балалар және жасөспірім жастағылардың орталық жүйке жүйесін әсіресе жұлында зақымдап сал ауруына әкеліп соқтырады. Полиомиелит вирусының 3 түрі болады. Ол ластанған су, сүт және басқа да тағамдық өнімдер арқылы ауызға түсуі мүмкін. Полиомиелит науқасымен байланысты балғандар полиомиелитті жұқтырып алады. Ауру берілуі ластанған қол, ойыншық, ыдыс және тағы басқа арқылы жұғады. Байланыстық тұрмыстық және арқылы беріледі. Вирус баланың ағзасында көбейіп, нерв жүйесін зақымдайды. Сосын сал болып қалады. Сал болу кенеттен әсер қалдырады. Кешке ұйықтап кетіп, балада ешқандай қозғалыс бұзылушылықтар анықталмайды. Таңертең аяқ астынан аяқ қолдың сал ауруын анықталады. Сал ауруда оқшаулау әртүрлі болады. Полиомиелит кезінде барлық бұлшық еттер зақымданады, әсіресе жиі аяқтар зақымданады. Клиникалық белгілер әртүрлі уақытта көрінеді. Бірнеше сағаттан 35 күнге дейін аурудың ауырлығына байланысты. Жоғарғы қызу көтерілуі, бас ауруы, жүрек айну, желкеннің және аяқ қолдың ауруы алғашқы белгілер болып табылады. Полиомиелиттің 4 түрі болады. Белгілері көрінбейтін, аборттық сал болу және сал болмау түрлері. Аурудың ауыр түрлері сал болуына әкеліп соқтырады. Тыныс алатын бұлшық еттер сал болған кезде өліммен аяқталуы мүмкін. Полиомиелит аса жұқпалы ауру. Оны қоздырушы вирустар жүйке жүйесін зақымдап, қас қағым сәттің ішінде адам баласын сал ауруына әкеліп соқтыруы мүмкін. Вирус адам ағзасына ауыз қуысы арқылы түсіп, ішекте тез көбейеді. Науқас жұқтырған 200 адамның бірі сал ауруына ұшырайды. Полиомиелит көбіне 5 жасқа дейінгі сәбилерге қауіпті. Бірінші дүниежүзілік соғыс кезінде және одан кейін болған полиомиелит эпидемиясы көптеген адамдардың тірек қимыл аппаратының бұзылуына әкеліп соқтырды. Полиомиелит адамдардың әр жасында және әртүрлі науқастардың әсері жарақаттардың салдарынан басқа себептерден пайда болды. Осыменен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.